Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Қазақстан үшін сыртқы саясаттың маңызы ерекше болды. Қазақстанның сыртқы саясат жөніндегі белсенділігі ең жоғары стандарттарға сәйкес келгені маңызды болды. Бұның жарқын және елеулі сәттерінің бірі тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес құру туралы бастамасы болды. Активизация работы СВМТА, расширение числа его членов, перевод в рамки и режим совещания по безопасности сотрудничества в Азии, создание общеазиатских структур по типу СБСЕ. Примерные сроки можно было бы провести 1994-98 годы. Мұндай ұсыныс КСРУ-ның ыдырауы кезінде көптеген мәселелерге тап болған, жаңадан құрылған тәуелсіз мемлекеттің басшысы үшін күтпеген жағдай болды. Соған қарамастан, Азиядағы қауіпсіздік мәселелері әрқашан ең өткір және өзекті мәселелердің бірі болды. Себебі мұндағы көптеген қақтығыстар ондаған жылдар бойы жалғасып келе жатты. Қырғи-қабақ соғыс жағдайында 1975 жылы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы құрылған Еуропадан Азияның айтарлықтай айырмашылығы болды. Азияда мұндай ұйымдық құрылым болған жоқ. Азияда мемлекетаралық қатынастар да қақтығыстарды шешуде екі жақты қатынастар негізінде құрылды. 20-шы ғасырдың екінші жартысында мұнда шиеленістер көбейді. Үндістан мен Пәкістан ядролық елдері арасындағы қақтығыс ерекше болды. Үндістан мен Қытай арасындағы қарым-қатынаста аумақтық сипаттағы елеулі тарихи келіспеушіліктер болды. Таулы Карабах төңірегінде Әзербайжан мен Арменияның әскери қақтығыстары болды. Израиль-Палестина қақтығысына тоқтау қойылмады. Таяу Шығыста ушыққан жағдай қалыптасты. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысы дер кезінде қабылданды. Қырғи-қабақ соғыс аяқталды. Жаһандану дәуірі басталды. Қазақстан үкіметін алда ұзақ және тынымсыз дипломатиялық жұмыс күтіп тұрғаны анық болды. Бұл жас мемлекет пен оның көшбасшысы үшін үлкен сынақ болды. Барлық мүдделі тараптармен қарқынды келіссөздер басталды. Сайып келгенде Қазақстанның күш-жігері өз жемісін бере бастады. Алғашқы нақты жетістік 1999 жылдың 40-ші 16 Азия мемлекетінің сыртқы істер министрлері Алматыда кездескен кезде болды. Осы кездесудің қорытындысы бойынша кеңес ресми мүшелері арасындағы қатынастардың жалпы қағидаттарын белгілейтін декларация қабылданды. 2002 жылы Қазақстанда тарихи оқиға болды. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөніндегі кеңестің бірінші саммиті өтті. Форум жоғары деңгейде өтті. Оған Ресей, Қытай, Пәкістан, Түркия, Моңғолия, Қырғызстан, Тәжікстан және Ауғанстан президенттері, Үндістан және Әзербайжан премьер-министрлері, Иран, Египет, Израиль және Палестина уәкілетті тұлғалары, Біріккен ұлттар ұйымы және Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымдарының бақылаушылары қатысты. Бұл кездесу жас тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің сыртқы саясатының үлкен жетістігі ретінде қабылданды. Кездесу тиімділігінің нәтижесі ретінде бірінші саммит кезінде Үндістан мен Пәкістан арасындағы диалог қалпына келтіріліп, нақты нәтижеге қол жеткізілді. 2006 жылы кеңес көшбасшыларының екінші саммит өтті. Осылайша штаб-пәтері Алматыда орналасқан кеңес хатшылығы құрылып, осы ұйымды одан әрі институттандыру мәселелері талқыланды. 2010 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысы бойынша Түркия кеңес төрағасы болды. Сәйкесінше бірлестік мүшелерінің үшінші саммиті Ыстамбұлда өтті. Төртінші саммитті Қытайдың Шанхай қаласы қабылдады. Бесінші саммит Душанбеде өтті. Осылайша кеңес дамыған сайын ықпалды халықаралық құрылымға айналды. Бүгінгі таңда кеңес жұмысына 26 ел қатысады. Олардың ішінде Үндістан, Пәкістан, Қытай, Израиль, Палестина, Түркия, Әзербайжан, Ауғанстан, Өзбекстан, Қырғызстан бар. Мұндай көрініс ұйымның осындай форматына деген сұраныстың бар екенін көрсетеді. Өткенге көз жүгіртсек, 1992 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынған ұсынысы өте дұрыс болды. Және қиындыққа, үлкен қарсылыққа қарамастан, қазақстандық көшбасшы өз идеясын сәтті жүзеге асыра алды деп қорытынды жасауға болады. Қазақстанның тұңғыш президенті кеңестің құрылуына баға бере отырып,
Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөндегі кеңестің өсу және даму процесі кеңестің ашықтығын, қажеттілігін және өміршеңдігін көрсетті. Бүкіл әлемнің көз алдында форум перспективалы макро өңірлік бірлестігі ретінде рәсімделді. 2010 жылдарымен кеңес болашағы туралы ой жүгірте отырып, мәжіліс толыққанды халықаралық ұйымға айналу үшін жағдай жасайтын диалог пен сенім деңгейіне жақындай деп үміттенген еді. Қазір келесі 10 жылдықтың басында Нұрсұлтан Назарбаевтың болжамдары толығымен орындалды деп сеніммен айтуға болады. Кеңес өзінің өміршеңдігін және бүкіл халықаралық қоғамдастыққа қажеттілігін дәлелдеді. Дегенмен 1992 жылы көптеген адамдар мұндай ұйым Азияға мүлдем қайшы болуы мүмкін деп күмәнданған.